саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі 7-ші дәрісіміздің тақырыбы информатика бойынша сабақтан тыс және сыныптан тыс жұмыстар деп аталады. Дәрісте біз келесі негізгі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Ол информатикадан оқушылардың сабақтан тыс әрекетін ұйымдастыру. Екінші сұрағымыз сыныптан тыс жұмыстардың дидактикалық негіздері. Және үшінші сұрақ сыныптан тыс жұмыстың мақсаты мен міндеттері. Информатика пәнінің көп жақтылығын ескере отырып, оқушыларға тек қана дербестік тәрбие беріп қана қоймай, сонымен бірге сыныптан тыс сабақтан өту барысында әртүрлі ғылыми жаңалықтарды пайдалану арқылы білім деңгейін көтеруге болады. Бүгінгі ақпараттық қоғамда өздеріңіз білетіндей әртүрлі сабақтан тыс жұмыстар ұйымдастыру қажет екені белгілі. Осындай жұмыс түрі информатика курсы бойынша жүргізілетін сабақтан тыс жұмыстардың бірі оқушылардың ғылыми зерттеу жұмысын ұйымдастыру болып табылады. Яғни информатика пәні бойынша сабақтан тыс жұмыстарды зерттеуге арналған еңбектер өте аз, тіпті жоқ деп те айтуға болады. Бұл мәселе оқушылардың түрліше ойлау, шығармашылық қабілетін дамытуға маңызды рөл атқарады. Ертеңіз бұйыртса сіздер педагогикалық практикаға барған кезде бір сабақтан тыс шара, сыныптан тыс шара, ашық сабақ жүргізесіздер. Өздеріңізде мектеп қабырғасында оқып жүрген кезде талай сабақтан тыс информатика пәніне қатысты сабақтан тыс шаралар өткізіліп, өздеріңіз онда қатыстыңдар. Енді осы сабақтан тыс шараларды қалай ұйымдастырамыз? Жалпы сабақтан тыс жұмыс дегеніміз не? Бұл сұраққа былай жауап беруге болады. Мұғалімдер мен оқушылардың сыныптан тыс әртүрлі іс-әрекеттері мен іс-шараларын ұйымдастыру болып табылады. Оның мазмұны, бағыты, әдісі, тағайындалу формасы, жолдары, білімділікті қажет етеді. Әрине, оқушылардың информатика пәніне қызығушылығын арттыру керек, ой өрісін, танымдық қабілетін дамыту, шығармашылыққа бай болу, өз ойын еркін жеткізе білуге, өткенді шапшаң еске түсіру дағдыларын қалыптастыру мақсатында өтілетін сыныптан тыс шаралардың маңызы зор. Сыныптан тыс жұмыс бұл педагогтардың мектеп оқушыларын сабақтан тыс уақыттағы әртүрлі іс-әрекеттері мен іс-шараларын ұйымдастыру болып табылады. Бірнеше анықтама беруге болады бұл жерде. Сыныптан тыс жұмыстардың мақсаттары мен міндеттеріне тоқталатын болсақ, бұл жерде баланың мектептегі тәрбие жұмысының негізгі бөлігі болып саналатын сыныптан тыс жұмыс баланың өмірге қажетті әлеуметтік ортадағы тәжірибесі мен қоғамдық құндылықтарды қабылдауын қалыптастырады. Яғни информатика пәнінен өздеріңіз білесіздер, әр түрлі сыныптан тыс жұмыстарды, шараларды ұйымдастыруға болады. Сыныптан тыс жұмыстар келесі мәселелерді шешуге бағытталады. Бірінші, баладағы жағымды мен тұжырымын қалыптастыру қажет. Ол мынадай факторларға байланысты. Біріншіден, өзіне басқа адамдардың жақсы көзқараста екендігін, не сенімділігі, өзінің белгілі тақырыппен қызметті меңгеретініне сенімділігі, жағымды мен тұжырымды баланың өзіне, өзін-өзін бағалауға, жеке тұлға ретінде қалыптасуына оң әсер етеді. Екінші, ұжымдық жұмыс жасау тәжірибесі мен серіктес дағдысын қалыптастыруға жағдай туғызу. Яғни, бұл жерде сыныптан тыс жұмыстарда оқушылар бір-бірімен барлық жағынан қарым-қатынаста болады. Әртүрлі сыныпта тыс жұмыстарда оқушылар өзінің жаңа қабілетін ашып қана қоймайды, ұйымдасып жұмыс істейді. Мысалы, оқу үрдісінде біз сабақта күнде ұжымдық топтық жұмыс ұйымдастыра бермейміз ғой. Ал сыныптан тыс шарада сабақ үрдісінде өзін көрсетпеген
тез коллективке енбейтін балалардың басқа қырынан біз тани бастаймыз және оны қабілетін ашуға мүмкіндік береді. Үшінші, әлеуметтік қызметтер қажеттіліктерін қалыптастыру. Бұл тікелей әртүрлі қызметтер түрмен танысуға байланысты. Төртінші, әлеумет тануда адамгершілік, эмоционалдық, еріктілік компоненттерін қалыптастыру. Ол оқушыларды өнермен байланыстырады. Бесінші, танымдылық қызығушылықтарды дамыту. Бұл жерде тәрбие жұмысы сонымен қатар оқу үрдісінің тиімділігін арттыруға бағытталады. Оқушылардың бос уақытын ұйымдастыру. Сабақ үрдісінен басқа кезде оқушы бос қалмау үшін міндетті түрде әртүрлі сыныптан тыс шараларды ұйымдастыруға болады. Бұл жердегі ең негізгі міндет мұғалімнің міндеті. Ол әрбір жасөспірімге өз қызығушылығын қанағаттандыра отырып, әр қарай өз қабілетінің дамуына үлес қосатын сыныптан жұмыс тауып беру керек. Мысалы, сіз анықтап алдыңыз ғой топта студенттер мен оқушыларды. Әр оқушының неге бейімі бар? Егер оқушы бағдарламалауды жетік меңгерген болса, оны бағдарламалаудан үйірмеге жазуға болады. Робототехникаға жақын болса, робототехника, STEM-ге байланысты үйірмелерге қатыстыруға болады. Егер де ол әдеби шығармашылық жағынан белсенді болса, сол пәндерден пәндерге ұйымдастырылған, сол пәндер тарапынан ұйымдастырылған үйірмелерге өтетін шараларға қатыстыруға болады. Тағы бір айтып кететін жоғары сынып оқушылары, бұл болашақ жоғары және арнайы оқу орындарының студенттері. Сонымен қатар өнеркәсіп пен қызмет саласындағы болашақ жұмысшыларды айтамыз біз жоғары сынып оқушылары деп. Оқушының өзіндік концепциясының қалыптасуы, ұжымдық жұмыс істеу дағдысын қалыптастыруға қолайлы жағдай жасау, оқушылардың өз бетінше ұйымдастыруына ықпал ету, танымдық қызығушылығының артуы, осы уақытын тиімді ұйымдастыра білуі. Сонымен қатар сыныптан тыс жұмыстардың принциптеріне тоқталатын болсақ, бірінші, мақсатқа негізделеді. Сыныптан тыс жұмыстың өмірін еңбекпен және тәжірибемен байланыс принципі, оқу-тәрбие үрдісінің бірлігі мен тұтастығы, ұжым арқылы тәрбиелеу үрдісі, тәрбие үрдісінде белсенділік, жас және жеке тұлғалық ерекшелігін ескеру үрдісі, сонымен қатар танымдық қызмет жеке тоқталғым келіп отыр, ол оқушылардың танымдық қызығушылығын қалыптастыруға арналады. Бос уақытта қызықты өткізу қызметі, яғни оқушылардың демалысы мен ұжым арасында достық қарым-қатынасын нығайтуға бағытталады. Еңбек қызметі, еңбек түрлерін ұйымдастыруға негізделеді. Шығармашылық қызмет оқушылардың шығармашылық қабілеттері мен пәнге деген бейімділігін нығайтуға арналады. Мен арада бірнеше сыныптан тыс іс-шараларына тоқталып кеткім келіп отыр. Мысалы, информатика пәнінен мынадай іс-шара өткізуге болады. Информатика кеші, информатика бойынша сұрақ-жауап, іскерлік ойындар, сынып сағаты, информатика бойынша пікірталас, жарыс, байқау, сайыс, сөз жұмбақ, олимпиада, информатика бойынша үйірмені ұйымдастыру, көріністер, факультативтік сабақтар, мектеп басылымы және экскурсия. Сонымен қатар ұжымдық шығармашылық жұмысты өткізудің бірнеше кезеңге бөлуге болады. Атап өтсек, бірінші кезең мақсат қою, әрбір шараның өзінің мақсаты болады. Оқушылардың мүмкіндігіне қарай мақсат пен міндеттер қойылады. Екінші кезең ұжымдық жоспарлау, іс-шараның негізгі қызықты идеялары таңдалады. Оның өтілу түрі мен ұйымдастыруын айқындаймыз. Үшінші кезең ұйымдастыруға біз дайындық жүргіземіз. 4 жұмысты жүргізу, 5 ұжымдық немесе жеке талдау, 6-шы кезең ұжымдық шығармашылық жұмыстың нәтижелері.
Сабақтан тыс жұмыс мақсаттары, мазмұны мен тәсілдері бойынша оқу үрдісінің сабақтан тыс уақыттағы жалғасы болып отырып, оны мен үйлеседі және үнемі еріктілік сипатта бола бермейді. Ал оқудан тыс жұмыс бұл негізінен оқушылар ұжымдарында мұғалімдер мен сынып жетекшілерінің бағдар берумен, басқарумен жүргізіледі. Информатикадан факультативтік сабақтар бар, иә, мектепте сіздер қатысқанда боласыздар. Мына лицей, колледждерде де, университетте де факультативтік сабақтар бар. Бұл жерде басты мақсат білімді тереңдету мен кеңейту, оқушылардың пәнге қызығушылығын дамыту, қабілеттіліктерін дамыту болып табылады. Сонымен қатар олимпиада. Олимпиада сіздер белгілі бір кез келген пәннен өткізуге болады. Ең дарынды оқушыларды анықтау. Олардың бойында алға қойған мақсатын жетудегі табандылықты, өзі бетімен жұмыс істеу әдетін қалыптастыру. Сонымен қатар қорытынды бұл жерде информатикадан олимпиадалар сыныптан тыс жұмыстың бүтіндей бір кешеннің қорытындысы кезеңі болып келтіріледі. Өздеріңіз білесіздер, олимпиада мектепшілік, одан жеңген оқушылар аудандыққа барады, аудандықтан кейін қалалық, қалалықтан кейін республикалық, республикалықтан кейін халықаралық болып, деңгейменен бірнеше топқа бөлуге болады. Үйірме жұмыстарына тоқталатын болсақ, ол оқушылардың информатиканың өмірмен, болашақ мамандықпен тікелей байланысты көрнекі түрде көрсетілген үйірмелерге қатысуы, сабаққа деген белсенділігін анықтайды, кейбіреулерінің бойында ізденушілік әрекетке ұмтылысты туындатады. Жалпы үйірме сыныптан тыс жұмыстардың ең тиімді түрлерінің бірі. Үйірме жұмысын ұйымдастырған кезде бұл жерде біздің меңгеретініміз мұғалім бұл жерде пікірлер алмасу мен белсенді пікірталас атмосферасын құру керек. Сабақтарының тақырыптарына осы заманғы мектептегі әр қилы жаңа заманауи тақырыптарды беріп, белгілі бір сол программалы жабдықтарды пайдаланып, программа құруға бейімдеуге болады. Қазіргі айти құзыреттілік, айти технологиялар, робототехника, STEM, қиын олимпиадалық есептерді шешу деп бірнеше үйірмелерді ұйымдастыруға болады. Біздің кафедрамыздың өзінде бірнеше бағытқа негізделген үйірмелер жұмыс жасайды. Сонымен қатар апталық кезінде бізде информатика кеші, информатика пәнінен апталықтар жыл сайын, ғылыми апталық, одан да басқа мектепте кейде информатика, математика, физика деп біріктіреді, кейде информатиканы бөлек жеке апталықтар 10 күнге или бір жеті аралығында өткізіліп жүр. Онымен сіздер таныссыздар и бұрында қатыстыңыздар. Информатика пән бойынша сонымен қатар викториналық ойындар, сөз жұмбақтар, әр түрлі сайыстар да ұйымдастырылады. Іскерлік ойындар, ол оқушылардың бойында шешім қабылдаушы адамның рөліне нақты әрекеттерді туындату үшін ұйымдастырылады, иә, белсенді оқыту тәсілі болып табылады. Және сонымен қатар информатика пәні бойынша диспутты да ұйымдастырамыз. Сіздер диспутқа бөтен пәндерден де қатысып жүрсіздер. Дәріске сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Осымен дәрісім аяқталды. Назарларыңызға, тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.